Джейран тобының «Жылайсың» атты су жаңа композициясының жарқа шыққанына аса көп уақыт бола қойған жоқ. Алайда сезімге толы туындыны тыңдап үлгерген жандар оны ұрланған деп жатты. Біз мойындаймыз, біз айтпаймыз, бұл қырғыздың әні емес деп, бұл әрине қырғыздың әні. Сонымен «Жылайсың» әлі туындысы шынымен де қырғыз елінен ұрланған ба? Бұл туындыны дүниеге әкелген композитор Азамат Ақырбашев, ол кісіден біздің продюсеріміз Әділжан Әкімжанұлы 5 жыл бұрын өз қоржынына сатып алған болатын. Сондықтан да жаңағы авторлық құқық деп айтамыз ғой, авторлық құқығы бізде бар. Аталмыш композиция қыздар осыдан бірнеше күн бұрын бейнебаянда түсірді. Бірақ Джейранның бұл жұмысы алдыңғы бейнеклиптерінен мүлдем өзгеше. Әркімнің өзінің жаңағы өмірінде болып жатырған әртүрлі осындай ұрыс-керіс жағдайларды айна ретінде өздеріне көрсету. Бәлкім осы бейнебаяннан кейін кейбір адамдар ойланады деген үлкен үміттеміз. Джейран тобы зорлық-зомбылыққа қарсы. Сондықтан да қыздар осы бейнебаянды көргеннен кейін біраз жанның бұл мәселеге көзқарасы өзгереді деген үмітте. Ол сұмдық нәрсе, былай қарап тұрсаң. Сондықтан да біз болып, сіз болып, барлығымыз егер оған қарсы болатын болсақ, ол бір күні шынымен де мүмкін жойылар деген мақсатпен біз осындай бейнебаян түсірдік. Бірақ түсірілім барысы оңайға соқпаған көрінеді. Егер тәжірибесі бар Алтынай Жолдыбаева үшін бұл аса қиын болмаса, Медина мен Фариза өздерін актерлік қырынан алғаш рет көрсетті. Ішкі дүниелеріңді сондай қиналып жатқан қыздың көрсетіңдер сол бір қиын жағдайды көздеріңмен, ішкі жан дүниеңді көрсетіңдер деп бізге сондай талап қойды режиссер. Бұндай ауыр тақырыпты көрерменге жеткізу оңай емес. Сондықтан да бәрі шынайы болу үшін қыздар төбелесуге дейін барған. Бұл жерде зорлық-зомбылық болғаннан кейін оның бәрін шынайы көрсету үшін шынайы ойнауға тура келді. Яғни бетке келген шапалақ немесе төстен келген әртүрлі жаңағы қалай деп айтады, соққы, соның бәрі шынайы түрде болды. Тіпті шынайы ойнаймын деп бетінен қатты соққы алған Мединаның түсірілімнен кейін беті ісіп кеткен. Бетін ұру, шапалақпен ұру сценалары болды да Мединада. И шынымен де бір беті ісіп кетті. Бір күннен кейін қызарып ісіп. Менің мына жерім, мына қолым көгеріп кетті. Сондай бір қиыншылықтар болды. Бірақ біз аяғым көгеріп жатыр. Айтпақшы, бұл үштіктің Мусан Entertainment ұжымымен бірге түсірген үшінші бейнебаяны. Гакку телеарнасының сүйікті көрермендері, тіпті жақын арада біздің «Жылайсың әлі» атты жаңа туындымызға жаңа бейнебаянымыз шығады. Ұзақ күтудің қажет жоқ, өйткені Джейран тобының су жаңа дүниесін бүгін Гакку арнасының YouTube каналынан тамашалай аласыздар.